Мемлекет басшысы сыртқы істер министрін қабылдады. Мұрат Нұртілеу президентке Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы 79-шы сессиясының жұмысы жайында. Сондай-ақ болашақ саммитінің қорытындысы жөнінде баяндады. Халықаралық ұйымның бас хатшысы Антонио Гутерришпен шет мемлекеттердің сыртқы саясат ведомстволарының басшыларымен және халықаралық ұйым жетекшілерімен келіссөз жүргізгенін айтты. Кездесуде президенттің қатысуымен алдағы уақытта өтетін халықаралық іс-шаралардың кестесі қарастырылды. Мемлекет басшысы сыртқы істер министрлігіне ведомство қызметінің негізгі бағыттары бойынша бірқатар міндеттер жүктеді.